Assalamu alaikum. Көк жылдар тобына жиналған Қазақтың көк жылдай ұлы мен қыздары. Кешегі көк түріктің, кешегі құн сақтардың жалғасы болған, саңғы жалғасы болған тәуелсіз Қазақстан деген мемлекеттегі бүгінгі күннің көк жылдар. Мен солай деп ойлаймын. Алқиса, мынаның ішіне мен қаланың имамынан тартып, барлық имамдарды қосып отырым. Өзім білетін. Сондықтан имам мырзалар 30 жылда ләппай тақсырлап келді. Дін мемлекеттен бөлек деп жымсыма саясат қолданып сөйтіп отырып, дінді өздерінің шеңгелінде ұстады билік. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың билігі. Мына біздің мүфтиден құлдай әргездегі имам молдалар ләппай тақсырлап елім деген елбасының өмірі ұзақ болсын деп дұға жасаумен болды. Жұмаларда жасаған Құдайдың жұмасы күні. Енді осыларды қосып отырмын топқа. Бұлардың қаншасы шығып кетеді, қаншасы ары қарай сақтап тұралады. Табанының қышырлары бүрлері бар ма екен көрейік. Алла Тағаланың үйіндегі, Алла Тағаланың үйінің қызметкерлері, бұл ақорданың қызметкерлері емес, осы адамдар қосып отырғаным. Бұл ақиқатын айтатын. Бас кессек болса да тіл кеспеу жоқ дейтін. Тәуекел деп, шындықтың жолында басы кетсе кетсін деп, басынбай кетігетін, Алланың ақиқатын айтатын. Алланың ақиқаты қасиетті Құран Кәрімді және пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саламның Құранын, пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саламның хадис шәрпін, ғұламалардың ұжымдық ижмасын және қиясты, одан қалса халықтың салт дәстүрін осы биліктегілерге, осы қазаққа, осы халыққа ашықтап, таразылап, тарамдап жеткізетін адамдар. Бұлар ұлттың рухани көсемдері. Бұлар сіздің бүгінгі құлап кететін ақордада емес. Ақордада емес. Және басқа ордада емес. Адамның пендешілігі тек залымдықтың ғана заңғарына талпынатын адамның пендешілігінен емес. Бұлар Алла Тағаланың үйінің қызметкерлері. Құдайшылығын айтатын, құдайлығын айтатын, ақиқатын айтатын. Алдын патшаның алдында болсын, әкімнің алдында болсын, ақынның алдында болсын, кімнің алдында да Алланың ақиқатын айтатын адамдар бұлар. Бірақ өкінішке орай, әрине, Алла Тағаланың үйінде қызмет істеп отырған имам атаулының бәріне топырақ шашудан аулақпыз. Олардың ішінде де Алла Тағаланың көрсеткен ақиқатын айтқан, Алла Тағаланың заңымен жүрген, қазақтың салт-дәстүрін сақтаған, жүрегінде иманның нұры мен еліне жеріне қызмет істеген имамдар бар. Бірақ көп сандысы ләппай тақсыр деп сол жаңағы бір адамды Құдай санап кетті бұлардың біраз. Табынып кетті. Ұзын сызса жүрді, қысқа сызса тұрды. Жалпы Алла Тағаланың үйі Қазақстандағы мешіттердегі система жүйе әкімшілік жүйеменен еш айырмасы жоқ. Оны мен өзімнің көрген білген 25 жылдық тәжірибем бойынша айтамын. Ол келесі лекцияларымда. Имамдар кімдер? Олар кімдер үшін жұмыс жасайды? Наиб имамдар қалай? Кезекші молдалар қалай? Бұрын бәрін менің мына 25 жылдан бергі санама сақталған. Санамның сарайында сақтап отырмын оны мен. Бүгінгі ұрпаққа және болашақ ұрпаққа жеткізейін деп. Сондықтан мынаның ішіне отырған имамдар шығып кете ме? Кетпей ме көрейік? Ақиқатты тыңдай ала ма? Ақиқатты айдала ма осылар? Осындай халық қанша соба батқанда, халықтың басында күн туғанда, мүфтиінен құлдап бір адам айта ала ма осы жұмысты? Көрейік. Көк жол тобынан көрейік. Егер бұлар шынайы мұсылман болса, шынайы құнсақтардың, көк түріктердің тұқымы болса, шынайы көк жолдар болса бүгінгінің, онда осы топта ақырын ейін отырады. Әрине өздерінің білгенін айтады. Имамдардың білетіні көп.
Allah Teala'nın zanına lükün zan yok şeriatından. Sonu taramda bir kişi tarihte zalim patçalar kala öttü. Namurt patça kim idi? Yer yutkan Aron. Yer yutkan Harun. Harun kim idi? Keşeğe yer kabıldamakan patçalar kim idi? Cenab-ı Musa Aleyhisselam'da kolas üstlagan. Firavun kim idi? Tarihte talay patçalardın ömründen ötkün. Keşeki İmam Azam'ın özü patça menen kalayı kelisti. Patçanın aytkanına tındamagan üçün İmam Azam zindanda tüstü. Ömrün sonu menen ötküzdü. İmam Azam. Al solardın osular kegizde aytkanda ademi de baytardı. Bırak ölördün aydolardın bu kişilerden aytuğu var da isteği yok menin baykavımda. Sonduktan kudayışlığın aytalım ekin körüyük. Men o şirge ədey qosup oturmun. Olsun sizler bakılıp oturunuzlar ağayınlar. Men endi mına topqa Qazaqstanın tükbür tükbürnen adamlardı qosamın. Allah kalasa. Biraz adamlar qosuldu tükbür tükbürnen. Tügel küreskör adamlar. Ärine imamlar da osudan bulay küreskör bular. Yeni Nazarbayev getirip Tokayev'tin komandasına barıp Tokayev'ka barıp tonkandap oybay lappay taqsır sizin aytkanınız boyunca bär sizdiki aytkanınız sizde keremet adam yok. Sizde ikinci paygambarsız. Nazarbayev'tan keyingi dep çıkıp çıkpaysın çıkar. Ondaylar özünün ertengin oylamagan akıretin utkan adamlar koy. Olar aytdı koy. Nazarbayev'ti paygambar dep. Olar bugün Nazarbayev komandası ausqan kezde karşıda suqubat berildi. Jogarda jaqtal eksiyemde aittim ben.